Кредит алып берген ғой, ақша керек дегенге. Енді ол қыз жоқ, лақтырып кетті. Қош. Мам! Мам! Не болды? Прикинь, мына бір қыз алдап қапты, кредитке ақша берген ғой, прикинь. Ей, өзіңнің кредитіңді. Сенің қызың тәжи. Ой, Дамир, осы үй саған қалады. Мен үйленгеннен кейін өзім бөлек шығарып, қатынымды алып. Қош. Мам! Ей, не болды? Прикинь, мынау үйленгеннен кейін бізді лақтырып, бөлек шығайын деп жатыр қатынымен. Жақсы. Сенің қызың тәжи. Дамир, бір секрет айтайын ба? Маманың сумкасындағы 500 мың теңгені сен ұрлап, ертең жаратайын деп жатсың. Қош. Мама қайда? Мам! Ей, не болды? Прикинь, ертең сіздің сумкаңыздағы 500 мың теңге мен ұрлайын да жаратамын. Так что, братан, улыбнись. Е, брат, үйді жинап тастайықшы. А, давай, давай, жинап тастайық, иә. I just bought a new grill, shining like a new whip. Е, Ера, бір күн қатын киіп кетесің сен бар ғой. Е, носкиіңді кимеші. Ера, тұршы, үй жинап тастайықшы, Ера. Тұршы, Ера. Ера, үй қора ғой, иә. Тұршы. Давай, давай, жинап тастайық. Bury me with Gucci shades in the bed. When I die, throw a party for the homie. Е, досым, 1-2 сағатқа далаға шығып кетсең. Не үшін? А, дос қыз келе жатыр еді. Сол далаға шығып кетсең сен. Е, сонда осы үйдің бәрі сол үшін жинадық па? Мен не үшін жинадым онда? Е, енді үй общий ғой енді. Қыз менікі да просто. Е, давай, бәсе, неғып жинағыш болып қалды десең. Yo, yo, Мазе! Hello, teacher! I'm from California! Class of September, Мазе! Мен Америка оқуға түстім, Мазе! Oh my God, жоғалшы, ой, жоғалшы деп, молодец, құтты болсын. Мама! Мама, я, прикинь, поступил в Московский университет имени Наташи Королева. Поздравляйте меня, пожалуйста. Ой, сыночек, молодец, поздравляю с Новым годом. Иди отсюда. Дверь закрой. Мам, сен ше, құттықтап қойыңыз. Мен КазГУға оқуға түстім. Жаным, алтыным, құтты болсын. Грантқа ма? Жоқ, мама, грант емес, платный ғой. Oh my God, help, help. Иди отсюда. Көзіңді құртып бара, құры. Е, қалайсың, Қайрат, не? Қалайсың? Йо, қарасай, подкаблук болып кеткен, мектепте атаман еді ғой, иә? Ема, қыздың сумкасын ұстап алып, қызды бүйтіп ұстаймын деп. Не мына? Еще кезінде қыз, қыз деп, йо. Видео түсіріп алайық, видео. Е, класстастарға Е, жіберейік, е. жібереміз. Құрметті класстастар, қараңдар, Қайрат деген подкаблук болып кеткен, йо. Сумка ұстап алған, Қыздың подкаблук сумкасын десе. ұстап алған, Не, йо. подкаблук. Ей, болдыңдар ма? Бұл мен мамам, қуасыңдар ма? А, мамаң ба? А, саламатсыз, кешіріңіз, тәте. Кешіріңіздер. Соған қарап жүрмін, жүрмін соған қарап. Камера, пожалуйста, сейчас. Жаным, мен жігіттермен отырмын. Қасымда ешқандай қыздар жоқ. Міне, только барлығымыз футбол көріп отыр. Уайымдама. Қызыма сторис жазып жатырмын. Жан, біз жігіттермен жұмыс жасап отырмыз. Уайымдама, қыздар жоқ. Жан, біз жігіттермен тамақ ішіп отырмыз. Е, Жанқожа, сен же досталсың қызына отчет беріп. Сен ше, менің қызым қайда екенін біліп отырады. Е, постоянно осы ғой сенікі. Әкеші телефонды. Жігіттер, мен бір минутқа шығып келейін, қазір тез тез келемін, ә? Менің қазір қызыма ұшып бар. Мен жігіттермен отырмын. Телефонымды алып қойды. Қасымызда қыздар жоқ. Сен қызыма ұшып бар да айт. Мен оған адалмын, мен оны жақсы көремін. Давай. Oh Lord, hear me turn these words into a song. Аяжан, мен саған қалай айтсам болады? Аяжан, сен маған қатты ұнайсың. Менің қызым болшы, а? Ахмедияр, мен сені түсінемін, сен жақсы баласың, бірақ менің жігітім бар ғой. Аяжан, бәрін түсінемін. Жарайды, сен жігітіңмен бірге қабылда, мен сені қатты жақсы көремін. Қызым болшы, а? Жоқ демеші. Иә, бірақ менің жігітім келатыр, білдіртпей ақ қойшы, аха. Жарайды, жарайды. See, they can call me whatever they want, call me crazy. Жаным, не істейміз? Не істеген несі, қазір квартираға барамыз. Жаным, мынау еске тәтті тамақ жасап беріңіз. Иә, жаным, түсінемін ғой, жаным. Ол да сен жігітің, мен де сен жігітің. Жігітің болып мен түсінбегенде кім түсінеді сені? Dance for me, dance for me, dance for me.